Айға қарасақ, біздің санымыз, ұлттың саны аз. Барлығы 15 миллионның ар жақ бер жағы деп есептейміз осы Қазақстандағы халқымызды. Соның ішінде 8 миллионның ар жақ бер жағы біздің таза қазақ халқы. Бұл не бұл? Бір ақ уыспыз. Жер деген жетеді. Сонау Алтайдың арғы жағынан бергі жағы мынау Азғыр дейтін жер бар, Атыраудың арғы жағы. Соған дейін созылып жатқан ел. Мынау Тәңіртаудан бастап сонау Сібірдің шетіне дейін біздің Қазақстан. Осыншама кең жерде бір ақ уыс ел тұрамыз. Біздің әлгі гендерный саясат дейтініміз шығып, қайқаңдап кеткен қатындар көп бүгінде. Тұрып қалған қыз балалардың саны 300 мыңға дейін жететін көрінеді. Бәрі кәрі қыздар. Күйеуге тимей қалған.